келдің мұқтар досым жалағашқа, мен сені қол сөзіммен қайрамақпын. Сен күтіп аладау деп, ең бірінші мен келдім бұлай қысқа, баласы болмасам да байманақтың. Сен күтіп аладау деп ызбандасам, Алматы шаһарынан сайрап өттің. Видео ызбанокпен сөйлескенде, жанында жігіттермен жайнап өттің. Алдыңа неше түрлі сусын қойып, свежий шашликті шайнап өттің. Бағандықты басыңды ауыртпадың, не іштім, қайда бардым, қайда жаттым. Бір адыз күріш емес бір кесесін, қайдан тауып жеймін деп ойлап өттім. Сен тұтып алады ғой деген оймен, азауқат мәселесін сайламақпын. Жалағашқа кеп тұрып, мына саған қош келдің айдамын деп ойламақпын. Айдам. Сондықтан ол жағында ар көрмейміз. Мен келсем де берерін сол тамақ қой, ешкімге жеке шайнап нан бермейміз. Сендердің өлшемдерің қызық екен. Өзіміз не жесек те жаймен жейміз. Қанша жерге мейман боп барып жүрміз, тапсай секілді тапсынып бәлденбейміз. Көңілдің шоқтығына қарамасақ, көженің жоқтығына мән бермейміз. Айқаяқ. Ұлықтап жүргеннен соң ұлт өнерін, бәріміз ішіндеміз бір кеменің. Келе алмай қалғанымды енді айтайын, арқама қандай міндет тіркегенін. 95 жасқа толды Әбжәмілдей, кешегі дүр жазушы дүркемелім. Жақсы жайсаң жиналды Алматыға, басына жиналғандай күлтөбенің. Облыс әкімімен мен де бардым, болған соң арнап айтып жыр төгерім. Сен түгіл жүкеңді де күте алмадың, апамменен білсең де бір келерін. Бәукең мен жәкеңдерді ренжімеді, түсініп берді маған шын көмегін. Осының ғана білдім, осыны айтып, күліп сөйлеп алдыма күл төгерін. Шақа деп саған жүгіріп кететіндей, ортасын тастай қашып кіл төренің. 95 жасқа келіп той жасаған, Әбжәмілден неше жас үлкен едің, айқаяқ. Айттың ау айтысымды қыздырмаққа, елеріп енді олай тізген қақпа. Салмақ үлкен адам демес ең бірінші, жас үлкенді сыйлайды біздің жақта. Бел баласы болсаң да кер ақылдың, күшіңді аңдап алмай неге ақылдың. Мұжамын еземін деп айта берме, шақ болсам да өзіңе тең ақыммын. Бір бауыры сен болсаң табылдардың, бір бауыры мен болам лен ақымның. Шаршап өзім шалдығып келгенімде, баладай аяғыма оратылдым. Сондықтан да жыныма тие берме, бәрінде барлығында итеріп кең ақылдың. Шақабай айналайын байқап сөйле, асауына қарамай мен атыңның. Қан десең қан, тер десең тер шығарам, қан мен тердің дойынан келе атырмын, айқаяқ. Түзуге шыққан кезде залға, сынға билейтін бір өнерің бар басыңда. Шашубайдай жорғалап құйрығымен шалқарбай келді міне дәл қасымда. Тоқтапаның үстіне отырғандай тоқтамай зіркілдейсің алғашында. Шиқылдайтын болыпты орындығың, шылқылдаған май қалмадау жамбасыңда. Әзілімен енді саған айтатын ұсынысым бар расында. Нарық қой әр адамның бойындағы артықшылық бизнеске жалғасуда. Күз келді күршік пісті, осылардың әрқайсымен күріш бар қан басында. Сен солардан кеусен көр, сарқыт көрсей, көп адамды көмекпен қамтып көрсей. Энергияңды құр босқа шығындамай, осында қалып біраз шалқып көрсей. Күшінің аты дермен тартат деген қазақтың мақалында қалқып көрсей. Айтыстан соң аулыңа қайтып кетпей, бар күшіңді ендеше сарқып көрсей. Қысқа дейін қарасып шаруалардың диірменің артыңмен тартып берсей, айқаяқ.
қой. Қызыққа толағайын ерегес қой. Мұхтар айтқан кезде шулайсыңдар ағайын, мыналарың жөн емес қой. Ағанға бір қошемет қылыңыздар, қалқарбайда мынадан кем емес қой. Неге маған күндері қарайсыңдар, газды тез бермей жатқан мен емес қой. Сені дегенім жоқ, шаба алмайсың. Мәреге жұрттан озып бара алмайсың. Бірдеңеге келдің бе ашуланып, аумұқа деге тыным таба алмайсың. Давлениең отырма көтеріліп, түнеріп көнген бұлттай жауарлайсың. Мен сенің танымыңды түсінбедім, болған жайды басқаша бағамдайсың. Ауылда болмағасын сұрап ем ғой, тойға барсаң мен үшін барардайсың. Көп ішіп кетеді деп шалқарбайды, бәрін санап отырған сараңдайсың. Әбдіжәміл көкеммен барған болсаң, сол кісінің үлгісін неге алмайсың. Қанағызам дедің бе нағыл дедің, қайдағы жайдағыны қабарлайсың. Мына сенің түріңе қарағанда, Мұхтарға не болған деп алаңдайсың. Шынымен тойдан келе жатырсың ба, соғыстан келе жатқан адамдайсың. Сөздерді көптен білем сен ұқтырған, мен де жігіт емеспін желік қуған. Бір жақта үлкендерді сыйлайды деп аппаратың қызық қой беріп тұрған. Бір жақта да сыйлайды үлкендерді, арасын бір жама жас бөліп тұрған. Сенің де түсінігің қызық екен, осыны да жаңалық көріп тұрған. Қазақта 6 жасар баланы да ауылына қонақ боп еніп тұрған. Алпыстағы ақсақал амандасып, әдейі іздеп барып жолықтырған. Сондықтан сенің тойың сылтау емес, бұдан биік болмайды берік толған. Бізде биыл мұнайға 120 жыл, онда да шаралар бар толып тұрған. Көкелерім көбеді арнап айтып, жырдан шашу шашат деп сеніп тұрған. Сен қайда маған алғыс айтпайсың ба? Өзінің уәдесінде беріп тұрған. 120 жылдық тойға қарамастан 80 жылдық тойларыңа келіп тұрған. Ақындар айтысқанда тойда үшті, небір сөздер айтылады майдан үшті. Бұл Мұхтардың жанына ере берсең, жүре берсең, алға барбап кетеді айла үшті. Әртүрлі шаруаларға жегіп қалады, тек өзіңнің пайдасын ойлап ішкі. Қысқа дейін шаруаға көмек қыл деп, тағы да көздеп отыр пайдалы істі. Құрдасау сен айтқандай сегең, бостан босқа. Құрдасау сен айтқандай сегең. Майның ойда үшті, Шалқарбай жырдан шашып жатса, деп ойда пайдалыспен айналысты. Қысқа дейін ренжіме қала алмаймын, семейный жағдайларға байланысты. Сөзінде ақындардың асқағым бар, қол соғып құрмет қылып қоштадыңдар. Тоқыраудың көкесін білгің келсе, 90-шы жылдарды еске алыңдар. Қалқос сапқос түгелдей тарап кешіп, ауылдардың көрдік қой босқанын дәл. Екі қолға бір күрек табамыз деп, қалаға көшіп жатты басқа ауылдар. Ал сіздер осы жерде отырып ба, қалаға далаға да қашпадыңдар. Қара жерде игеріп шаңын қағып, бір дәнді де далаға шашпадыңдар. Ақыры арасы мол елге айналдың, кедергі жасай алмай тосқауылдар. Азық түлік нарығын өзің билеп, бағаға ықпал ете бастадыңдар.
Өзбектерден келетін өнімдерді екі есеге азайтып тастадыңдар. Ағайын дәл сіздердей мұнай газсыз арасы тасып жатқан басқа кім бар? Халықтың айтыс болса аңсағаны, көрейін өлең бастап ал саналы. Кейбір аудандардың адамдары шетелге таңдай қағып тамсанады. Тойы болса шетелден ән шалдырып жарнамалап жаһанға жар салады. Мен өзім Жалағашқа ризамын, әр тойын айтыспенен қарсы алады. Абырап ұрыс емес өзіміздің жүрсін Ермановқа қол соғады. Дима Билан дегенге қарағанда Мұхтар Нияз әдемі ән салады. Шакираның түк емес әнмен биі Шалқарбайда билеуден шаршамады. Басқаға басқадырмай бізді алдырған бұл жақта ағаларым бар саналы. Ағайым бұдан асқан бақыт бар ма? Өз жерінде қазақтың жан сабағы. Біздің ел гүлденеді қазақтардың, Жалағаштан өнеге алса бәрі. Айтыста ақ құрдасым бүгін сенің, Шалқарбай болып қалды жұбың сенің. Бұрында кездескенде ауырам деп бір пакет дәрі қалап жүруші едің. Анекдот тыңдап жатқан адамдай болып өзіңмен өзің жатып күлуші едің. Ұйқыдан атып тұрып, ұйықтап жатып орныңнан атып тұрып, жынды адамдай дуалды ұруші едің. Сол сырқаттың аяғы немен бітті, сұрайын деп жүр едім сырын соның. Білмеймін сорымсың ба, бағымсың ба, білмеймін қабитсің ба, қонырсың ба. Отандық дәрігерлерден опа таппай, талай рет кетіп ет салың суға. Нервный болып кеттің содан кейін, қаперімде шипасы табылсын ба. Басыңды да узиға 5 сүрттің, жолығып Майкл дейтін ағылшынға. Айтысты сылтауратып он бармен, Бішкектегі братыш жаңылсынға. Өзіңді айтыс сайын алушы едің, дәрігерлер қауымын ауырсынға. Соңғы кезде әңгіме өзгеріпті, әлі дәрі дәрмекке зәрусің ба? Дәрігерлер жайында жағашпайсың, түбай-түбай қалай құрдас тәуірсің ба? Арқылмайтын сияқты тұяқ күшің, Шакира ұқсап билемесең ұяттысың. Газды бермей жатқан тек мен емес деп, сөйлейсің зиялысың, зияттысың. Қара суға түстің ғой қайран құрдас, сөзіңнің айдамын деп тұрақтысың. Мынадай күшеңменен көп күшенсең, газды да беріп қалар сияқтысың. Жиналып Жалағашқа төбел қасқа, сөздерді екеуміздей өрен жасқа. Ауырып тұрамыз ғой арасында, келмесек те жүкеңдей кемел жасқа. Алланың сынағы деп қабылдадым, соқып кеткен түгі жоқ кемем тасқа. Өзіңді диетаға отырам деп майыстыр жібердің дереу қасқа. Сендей сөздің ұстасын мен көрмедім, балған басқа жақта жүр шеген басқа. Шүкір тәуірмін соңғы кезде, денсаулығым жақсы ғой соңғы кезде, шіренсем кіріп жатыр жебем тасқа. Шүкір тәуірмін бұл айтыста, бас ауруым жоқ менің сенен басқа. Әңгіме денсаулыққа тірелгесін, жөн айтамыз айтпаймыз біреугесін. Сенің де денсаулығын сұрайыншы, мынадай тұлғаңменен кім емдесін? Қанымда қандым көп деп жүруші едің, қант деген оңай емес білем досым. Тәтті ұйқы, тәтті күлкі, тәтті тамақ, тәттілердің бастайсың кілең көшін.
Артым ашса өзіме ұқсамайын деп жейтінің снекерс крем досым. Тойдылман ойын сауық ардылдырды. Кілемнағы жүрер досы, желілегі жүрер досым. Денсаулық аманат қой байқа құрдас, жағдай тығырыққа тірелмесін. Кілтәттіден тұратын кайф өмірің, сақырыңды көтеріп жібермесін айқаяқа. Айтыс деген әйгілі бәйгаланы, суын көгіліп сулығың шайналады. 80 жылдық тойында ауданымның айтқан жақсы қаншама қаймананы. Бұқ кешегі бұқарбайларды айтпағанда, бұл жерді қай тұлғалар жайламады. Жүргенім пен кешегі қабылыптың халықтың жайы болған ойлағаны. Мардан менен Зорданның ауылы бұл, бағасын бер алмаған сай заманы. Шәменіп пен кешегі Еспановтың еңбекпен шырқалып еді майдан әні. Өз басым әлі күнге сағынамын, аяқып мәлік дейтін жайлағаны. Жарқылдаған жақсылай сарбалай, алдымнан шығатындай жайлап әлі. Ақбаянның авторы Әбдімәлік, сыздақтай талаптар қайда кәні. Жалағашты айтқанда осы адамдар еске түсет қазынан бай бағалы. Үнсіз ғана жалғаннан өте шықты, ешкімнің де тұнығын лайламады. Өмірдің заңы деген осындай ой зерттеп қарасаң да қайдан аны. Жақсы адамдар көп байлық жинамайды, өздері сол байлыққа айналады айқаяқы. Үлкейдік лупаменен қарағандай, ана көз, ана мұрын, ана маңдай. Өзіңнен басқа ешкімге жараспайды. Бөлек болмыс бітімін дарағандай. Шалқарбаймен айтыстан күй кешесің, қапияда қабаған ит талағандай. Қатты айтсам айналайын ренжіме, өзіңе ойым жоқ қой жаман ойбай. Халыққа қызық болсын дегенім ғой, айқассыз қызушы еді аламанғай. Уақытта біраз жерге барып қалды, ештеңе сезілмейме саған ондай. Сөз соңында өзіңді құшақтайын, бойыңда өнерің бар бағалардай. Шайқатылып ортада жүре берші, шаңырақты тиейтін қаранардай. Араздықтың адымы қысқа деген, сәл нәрсеге көңіліміз жараланбай. Сен екеуміз өмірлік дос болайық, семсер сүйіп серт берген бабалардай айқаяқы. Аумұға жырдан ескен самалсыз ғой, алаштың тағдырына алаңсыз ғой. Алып жатқан адағың құтты болсын деп ойлама Шалқарбай хабарсыз ғой. Қызылорданың құрметті азаматы, өлең сөзге машыққан мамансыз ғой. Алдалашты қаратқан аузына, баяғыдан өнерге адалсыз ғой. Тек қана Қызылорда қалас емес, бар қазақ құрметтейтін адамсыз ғой. Таудайғып үгіллеген талаптарын, таусалман өнерпаздың санап бәрін. Жалағаш алдалаштан ағын жиды, жасы бар, үлкені бар, қалап бәрін. Тойларым тойғаласып, дәл бүгінгі басыңа бақыт берсін жаратқаным. Айтыстың ақтаңгері Мұхтар балаң, жайнатқан өлең жырдың абат бағын. Тоқтаныстың еліңнің септігі көп, туған елмен арайлы әрақтаңын. Киелі топырақ қой бұл жалағаш, қадайтқан қырандардың қанаттарын. Туғыза да біледі таланттарды, қадірлейді біледі таланттарын. Бұл Мұхтар арлан десе арлан шығар, Шалқарбай тарлан десе тарлан шығар. Алыстан алды жасар бала келсе, ағайын аңқылдаумен алдан шығар. Бізді көкке көтердің рахмет, басқаға мұндай құрмет арман шығар. Айтысты аяқтайық осыменен, мейірі ағайынның қанған шығар. Бәріңде аман есен жүріңіздер, әлі де сырласатын таң бар шығар.
Бүгін таңда келіп бұл ауылға, әлі де бұйыратын дәм бар шығар. Шұбатын көп ішіп жалағаштың шығатын кезі келіп қалған шығар. Қаншама ойласаң да маған айла, жаман ойла, жоқ пенде арам ойла. Ерлердің жазылмаған заңы бар ғой, шексізген соң бекісіп тарамай ма? Шын достар арға тиер сөздер айтып, бір-бірінің жүрегін жаралай ма? Мұқа досым аман бол көріскенше, өлеңнің тереңіне дара бойла. Құшақтап тарқасам деп әуре болма, онсыз да жүреміз ғой адал ойда. Мен сенің құшағыңа сыймаймын ғой, қол алыса салсақ та жарамай ма? Қара ұстау емес қой тазға міндет, алдарында кеттік қой азда міндет. Ертең ел еске алады осы айтысты, ақындарды бауырым әз жаным деп. Журилер де еске алар осы айтысты, қияқынға қойылды азбадым деп. Мен дескап отырармын осы айтысты, бағым жанып бәрінен озғамын деп. Сен дескап отырарсың осы айтысты, чүт-чүт бас жолдала жаздадым деп. Ше салып шығарма шұбатыңды, біз көрдік шалқарбайдай сұрапылды. Армаяның шұбаты іште тұрсам, нардай қылып арттырады қуатыңды. Қан жағып тер шығарып жоныңыздан, келдіңіз оңымыздан солымыздан. Сен менің құшағыма сыймайсың, сыймайсың деп, құрғып қойған байқадық торыңыздан. Өзімде құшақтағым кеп тұрғаны шамал еді, жығылмайын деген ғой жолымыздан. Жарайды онда ұстасам ұстайыншы, аюдың табанындай қолыңыздан айқаяғы. Шалқарбай Ізбасаров атырау қалай екен? Шалқарбай Ізбасаров бұндай кеше 19-20 қазан күндері Қазақстан ұлттық арнасынан Алматыда өткен отбасылар айтысы көрсетілді. Соның ішінде бәріміздің айызымызды қандай